Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков халық алдында есеп беру кездесуін өткізді. Толығырақ бүгінгі топтамада. Тынымсыз жауған ақ ұлпаның кесірінен 79 адам қар құрсауында қалып қойды. Жолда қалғандардың арасында кішкентай балалар да бар. Global Student Center тілді үйрету орталығы Қарағандыда өз жұмысын бастады. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков 9 адам қайтыс болған шахандағы қайғылы жағдайдың енді қайталанбасына серт берді. Сондай ақ үйлері 3 секундта жермен жексен болған бес обалықтар да жақында баспаналы болады. Бірақ өңір басшысы бұл қуанышты сәттің нақты қай күні болатынын айталмады. Нұрмұхамбет Әбдібеков кезекті халық алдындағы есеп жиынында тағы қандай уәде берді. Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаеваның материалында. Тұрғындар алдында осымен үшінші рет есеп берген әкім шамамен 15 беттік баяндамасын 40 минуттың көлемінде оқып аяқтады. Нұрмұхамбет Әбдібековтің жылдығы есебіне қарағанда облыста жан-жақтылы өсім байқалады. Мәселен, негізгі капиталға тартылған инвестициялар көлемі былтырғы жылы 315 миллиард теңгені құрапты. Өңір басшысының сөзінше, тау-кен өндіру саласындағы қаражат 31.6%-ға, тұрғын үй құрылысында 3%-ға ұлғайған. Өткен жылы экономикалық өсім 1.3%-ға қамтамасыз етілді. Аймақтың жалпы ішкі өнімі 3 триллион 300 миллиард теңгені құрады. Бұл ел бойынша 4-ші орын. Өнеркәсіп, кәсіпте, ауыл шаруашылығында, көлік қызметінде, тұрғын үйлерді пайдалануға беру. Ал аймақтағы білім беру мен денсаулық сақтау салаларындағы мәселелер күн тәртібінен түспейтіндігін әкім қадап айтты. Айта кетейік, екі адамды жазым еткен сібір жарасының ошағы түгелдей жойылған. Шенеунік сондай-ақ су тасқынына дайындықты да бақылауға алғанын айтады. Тек Қарқаралы ауданындағы 12 елді мекен су астына кетеді деген төтеншеліктердің болжамынан кейін басшы осы бағытта жұмыстарды одан әрі күшейткен екен. О проводимой работе по защите населения объектов экономики и окружающей природной среды от опасности и чрезвычайных ситуаций. Здесь можно привести как пример успешное проведение противопаводковых мероприятий. Жылдағыдай ертеңгі атқарылар жұмыстар мен жасалған істерді жіпке тізіп шыққан әкімге қарасы қалың халық сұрақты бірінен соң бірі жаудырып бақты. Әсіресе елді дүр сілкіндірген шахан оқиғасынан кейін автономды жүйемен отырған халық қазандықтардың сыртқа шығаруын сұрады. 9 адам үйінді астында қалған шахан елді мекеніндегідей автономдық жүйемен жылынып отырған қарағандылықтардың мәселесі де шешіледі деді. Бірақ бірте-бірте. Наступила в этом году ранняя зима. И наш поселок отапливают старые частные котельные. Как мы помним трагедию в поселке Шахан по вине осошек, у нас также действуют такие же осошки. И меня очень сильно волнует вопрос, когда же у нас в Актасе будет качественное и безопасное отопление. Сонымен бірге Нұрмұхамбет Әбдібеков 2012 жылы үйлері санаулы секундта опырылып, әлі күнге дейін пәтер алмаған атышулы бесабалықтар баспаналы болады деп сендірді. Сізден мына несие алып, шағын несие алып, оны мана жаңағы проценті кішкене төмендеу болып жатқан. Нұрмұхамбет Әбдібеков биылғы жылға да зор үміт артып отыр. Облыс бойынша 2017 жылы жалпы ауданы 304 мың шаршы метрді құрайтын жаңа үйлер салу көзделген. Қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұлов пен Нұр Отан партиясының хатшысы Наталья Годунова қатысқан жиында өңір басшысы шешілмеген қордаланған кезегін күткен түйткілді шешеміз деп қорытындылады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында ауа райының қолайсыздығына байланысты 79 адам қар құрсауында қалып қойды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары құтқарылғандардың ішінде 9 бүлдіршін болғандығын айтады. Төтеншеліктер соңғы 2 күн бойы облысымызда ауа райының күрт өзгеруіне байланысты тұрғындарға ескерту хабарламаларын жолдағандарын айтады. Дегенмен ескертуге құлақ аспай, алысқа аттанып жолда қалып қойғандар да аз болмапты. Өткен тәулікте Егіндібұлақ Қарқаралы бағытындағы жол бойынан 31 адам эвакуацияланды. Коммуналды шаруашылық қызметкерлері тоқтамай жауған қарды тазалап үлгермеген. Бүгінгі күні айтқымыз келетін тұрғындарға сол құтқарылған адамдардың барлығынан дерлік жаңағындай сұрастырамыз. Сұраған уақытта барлығы СМС алдық, хабарланды, бізге ескертілді, телеканалдардан көрдік дейді. Бәрібір біздің көптеген тұрғындарымыз жолдың жабық екеніне қарамастан жолға шығуларын қазіргі таңда тоқтата қойған жоқ.
Астана Теміртау тас жолында да қолайсыз ауа райының кесірінен КамАЗ жүк көлігі аударылып қалған. Абырой болғанда Теміртау қаласының полицейлері төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерімен бірлесе қар құрсауында қалған жүк көлігін құтқарған. На КамАЗе в зерном въехал. Получается, что тут на чёченых воротах пробка туда-сюда замёрзли, стоим. Вот тут ещё и самая неприятность получилась. Приехали сотрудники ГАИ. Вот. Очень молодцы ребята, хорошие, помогли. Вот. Уже всё, вроде всё нормально получается. Соңғы күндердегі күрт құбылған ауа райына байланысты төтенше жағдайлар департаменті алыс сапарға шығудан бас тартқан абзал екендігін ескертеді. Синоптиктердің айтуынша қатты жел алдағы бейсенбіге дейін басылып, күн райы тұрақталады. Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасында Төлен Тілеубайдың «Тәуелсіздік тұмарым» кітабының таныстыру рәсімі өтті. Бұл туынды журналистің екінші жинағы. Аталмыш кітап автордың тәуелсіздіктің 25 жылдығына тартуы екен. Төлен Тілеубайдың айтуынша, бұл еңбек соңғы 15 жылдық жарияланымдардың негізінде құрастырылған. Онда қазақ баспасөзінде жарық көрген публицистикалық шығармалар, журналистік зерттеу, шағын ой толғаулар сондай-ақ 25 сұхбат топтастырылған. Жаңа кітап Астанадағы Бағорда баспасынан әзірге 500 данамен басылып шыққан. Оқырман назарына ұсынылып отырған кітапта алаш тарихына қатысты тың дүниелер, желтоқсанға байланысты ақиқаттар, қазақ қоғамында айтылған өткір пікір, парасаттысын, тұшымды ойларды тасқа бастырып, тарихтың парағында қалдыруды мұрат еттім, дейді Төлен Тілеубай. Осы кітап арқылы өзінің рухын жанса, енді мен ойлаймын, азаттықтың туын енді тіккен еліміз ғой, қазір 25 жыл тәуелсіз еліміз, сол жүрегінде азатпын, тәуелсізбін деген кез келген қазақ осы кітапты оқу керек деп ойлаймын. Өзімнің ұстанымым сол халыққа таратпа ойым бар. Енді соны оқып, ой түйіп атса, мектептегі жаңа балаларға осыны мысалы ұлықты әңгіме қылып айтып жатса, мен дегеніме жеткем деп ойлаймын. Тәуелсіздік тұмарым журналистің екінші жинағы. Бұған дейін Өлке баспасынан Аласапыран Америка атты тұңғыш кітабы жарыққа шыққан болатын. Авторды қолдап келген журналист Ернат Қашқынов өз сөзінде кітапты алғаш қолын алғанда өзінің кәсіби шеберлігін дамытуға таптырмас мүмкіндік екенін атап өтті. Бұл тәуелсіздік тұмарым осы Төлен ағамыздың көп жылғы ізденістерінің, көп жылғы кәсіби бағытында жазған, жариялаған және белгілі адамдардан алған сұхбаттарының жиынтығы. Кітаптың тұсаукесеріне қарағандылық жазушылар, жас ақындар мен студенттер жиналды. Айта кетейік, Төлен Тілеубай Қарағандыда жарық көрген Сана, Елордалық Астана Ақшамы, Республикалық Алтын Орда, Жас Қазақ газеттерінде, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясында, Қазақстан Республикасының премьер-министрі кеңес үкіметінің басылымда редакциясында қызмет еткен. Шабыт 2003 халықаралық шығармашылық жастар фестивалінің журналистика аталымы бойынша гран-при иегері. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбек, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Көптен күткен Global Student Center тілдер үйрету орталығы шаһарымызда да ашылды. Салтанатты шараға жастар арасында танымалдылыққа ие вайнерлер мен тележүргізуші Динара Сәтжан қатысқан болатын. Өскелең ұрпақты оқыту мен тәрбиелеу үшін қажетті жаңа нысанның іске қосылуы бүгіннен басталды. Как ваши дела? Как ваше настроение? GSC орталығының ашылу салтанатына қарағандылық жастар көп жиылды. Тіпті шараға келушілердің саны көп болғандығынан кезекке тұрғындардың легі сыртқа дейін жалғасты. Бұған жастар арасында танымалдылыққа ие вайнерлердің қаламызға келуі себеп. Ашылу салтанатында студенттер арасында қызықты ойындар ойнатылып, келген қонақтарға арналған фуршет те ұйымдастырылды. Салтанатты шараға танымал тележүргізуші Динара Сатшан қатысып, өзінің жылы лебізін білдірді. Во-первых, я поздравляю Венеру и весь языковой центр. Біріншіден, бұл орталық сапалы білім берумен ерекшеленеді. Мен де осы мекеменің астындағы филиалында ағылшын тілін оқып жүрмін. Бүгінде IELTS сынақтарын тапсыруға дайындалудамын. GAC-дің ерекшелігі мұнда әр оқушыға жеке бағдарлама дайындалады. Сондықтан мен аталмыш орталықты таңдауларыңызға кеңес беремін. Раз, два, три, ура! Yeah,
GSC орталығын шаһарымызда ашылуы алғаш рет. Жасөспірімдерге ағылшын тілін үйретуге мамандандырылған мекеменің іші толықтай жаңа заманға сай жабдықталған. Ұйымның ішінде тіпті балалар ойнайтын бөлме де бар. Мекемеде барлығы 16 оқыту кабинеті жұмыс жасайды. Кәсіпорынның негізін қалаушы Венера Байжигитованың сөзінше, GSC-дің енірісі Қарағандыда ашылып отыр. Обучаем детей маленьких и взрослых, то есть возрастных ограничений у нас нет. GSC орталығында кішкентай балалармен қоса үлкендер де білім алады. Яғни бізде жас ерекшелігіне шектеу қойылмайды. Филиалдарымыздың ішіндегі Қарағанды қаласында ашылғаны ең үлкені. Кәсіпорынның оқытушылары шетелде оқып келген жас мамандар. Білім беру деңгейін сапалылығымен ерекшеленетін GSC орталығы жастарды Чехия, АҚШ, Малайзия, Германия мемлекеттерін бетке ұстар университеттеріне оқуға түсуіне ықпал етеді. Сонымен қоса мұнда студенттерді халықаралық IELTS, TOEFL, SAT сынақтарына да дайындайды. У нас есть несколько направлений по образованию. Первое – это школа иностранных языков. Біздің орталық бүгінде 1000-нан астам шетелдік университеттермен серіктес. Кәсіпорындарымыздың ағылшынды оқыту тәсілі ерекше. Оның барлығын айта алмаймын. Қысқаша тоқталсам, біз баланың үлкен өмірге алғашқы қадам жасауына септігін тигіземіз. Global Student Center алғаш рет 2011 жылы елордамызда құрылған болатын. Кәсіпорын 20 жылдан астам шетелдік университеттермен келісім жасасқан. Бүгінде ұйымның 4 қалада филиалдары ашылды. Соның бірі біздің шаһарымыздағы орталық. Мекеме бүгіннен бастап ресми түрде жұмысын бастады. Шаһарымыздағы тілдер мекемесінің директоры Диананың сөзінше, GSC-ге тіркелгендердің саны бір күннің өзінде көп болған. Нашу идею мы уже возродили 5 лет назад, и вот наконец-то мы реализовали. Бұл орталықтың ашылуына ерекше мән беріледі. Біздің басты мақсатымыз балалардың жүзіне күлкі еру, оларға барынша білім беру. GSC Ақжолтай Мұзайдынның бизнес орталығында орналасқан. Мекеме дүйсенбі-сейсенбі күндері күндізгі сағат 10-нан кешкі 9-ға дейін жұмыс істейді. Айнұр Бежанқызы, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда джиу-джитсудан балалар мен жасөспірімдер арасындағы ашық чемпионат өтті. Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылған күніне орай ұйымдастырылған байрақты бәсекеге Теміртау, Майқұдық, Саран сияқты шағын қалалардың да жас спортшылары бақ сынады. Орталық Азия жекпе-жек өнер академиясының мұрындық болуымен өткен чемпионатқа 100-ден аса бала қатысты. Жалғыз Қарағанды емес, көршілес қалалардан да шақыртылған спортшылардың арқасында бәсекелестік те мықты болды. Жарыстың бас төрешісі және жекпе-жек академиясының президенті Константин Злабенконың айтуынша, жапондардан келген бұл спорт түрі жаста жыныста талғамайды екен. Қазір аймағымызда джиу-джитсудан ұлдарға қарағанда қыздардың жетістіктері көп, дейді бапкер. Если они хотят этим заниматься, то они этим будут. Джиу-джитсу жалпы бірнеше жекпе-жек түрлерінің қосындысынан шыққан спорт түрі. Жас талғамайды. Мен де жекпе-жек өнеріне 6 жасымнан келдім. Қазір академиямызда жас балалар көп, әсіресе қыздар. Осы күнге дейін біздің спортшыларымыздың арасынан бірнеше дүркін Қазақстан чемпиондары мен әлемді ұтқан оқушыларымыз бар. 10 жастағы Екатерина джиу-джитсудан осыдан 4 жыл бұрын келген екен. Жас спортшының бұл алғаш үлкен бәсекесі. Татамин алаңындағы тайталасқа бірінші рет шығып тұрса да, қайсар қыз өз салмағында жеңімпаз атанып отыр. Я занимаюсь почти 4 года и результат. Мен жекпе-жек өнеріне ұлдар тиісе берген соң келдім. Басында гимнастикамен айналысқам. Бұл спорт түріне қазір бауырым басып қалды. Бұл жарыс алғашқы бәсекем болса да бірінші орын алып отырмын. Шын қуаныштымын. Айта кетейік, жарысқа қатысушылар жас ерекшеліктері мен салмақ дәрежелері бойынша топқа бөлініп белдесті. Жарыс соңында жеңімпаздармен қатар ең тартысты өткен белдесуге де арнайы жүлде берілді. Шанайдар Майкен, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал жоғарғы хоккей лигасында өнер көрсететін Сарыарқа хоккей клубы тұрақты маусымның соңғы ойынын тартысты өткізді. Өз айдынында Санкт-Петербургтық СКА Нева командасымен кездескен жерлестеріміз 2-3 есебімен есе жіберді. Дегенмен турнирлік кестеде үздік үштікті қорытындылаған қарағандылық ұжым плей-офф кезеңіне жолдама алды. Кездесудің алғашқы минуттарынан бастап қонақтар ойын дізгінін қолдарын алды. Бірінші кезеңнің 5-ші минутында кеншілердің қақпасына соққы бағыттаған Антон Жихарев есеп ашты. Көп ұзамай берілген мүмкіндікті тиімді пайдалана білген Архип Николенко Сарыарқа қақпашысын тағы да қапы қалдырды. Есеп 2-0. Араға 1,5 минут салып Сарыарқа ойыншысы Михаил Анисин есепті 2-1-ге қысқартты.
Екінші кезеңнің 23 минутында Михаил Мальцев сарыққа қақпашысынан айласын асырып, есепті 3-1-ге жеткізді. Үшінші кезең жерлестеріміздің қарымта шабуылымен басталды. Кездесудің 46 минутында Михаил Анисин осы кездесудегі екінші шайбасын соқты. Есеп 3-2. Кеншілер командасы қанша тырысып бақса да жеңіске жете алмады. Кездесу 3-2 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Ну, в общем-то, хорошая у нас серия. Бүгін бәріміз жақсы бір тартысты ойынға куә болдық. Әрине, қорғанысты жақсы ойнайтын командаға қарсы ойын өткізу біз үшін қиынға соқты. Бірақ сонда да біздің ойыншылар қарсылас команданың жіберген қателіктерін тиімді пайдалана білді. Соның арқасында бүгін жеңіске жеттік. Ну, который правильно сказал, да, поймали на ошибках. Петр Ильич жаңа дұрыс айтып кетті. Бүгін біздің жіберген әрбір қателігімізді қарсыластарымыз тиімді пайдалана білді. Ойынның екі кезеңінде қарсыластарымыз шабуыл жасауға мүмкіндік берген жоқ, ал ойынның үшінші кезеңі жаман болған жоқ. Әрине, есепті теңестіруге мүмкіндік болды. Біз үшін мүмкіндіктерді дұрыс қолдана алмадық. Қарсылас команда лайықты жеңіске жетті. Енді біз плей-офф ойындарына дайындалатын боламыз. Бұл тұрақты маусымның соңғы ойыны еді. Сарыарқа клубы маусымды турнирлік кестеде 3-ші орынмен аяқтады. Ал 2-ші орынға СК Нева командасы орналасты. Ал топ басында өскемендік Торпедо командасы. Сарыарқа хоккей клубы плей-офф сериясындағы алғашқы кездесуін өз айдынында өткізетін болады. 24-ші ақпан күні жерлестеріміз Чехов қаласының Звездасымен күш сынасып көрмек. Айдар Дәуренұлы, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында әлеуметтік жағдайы төмен және қиын отбасыдан шыққан бүлдіршіндер мен прокуратура қызметкерлерінің балалары жарысқа түсті. Шаһарымызда алғаш рет әлеуметтік жағдайлары бөлек жасөспірімдер арасында жеңіл атлетикадан турнир өтті. Спорттық додаға облысымыздың қалаларынан барлығы 200-ге жуық спортшы қатысты. Тартысты бәсекенің қалай өрбігенін тілшіміз толығырақ баяндайды. Әмірбек Көшкенбаевтың спортта серік еткеніне көп болмаған. Биыл ұзындыққа секіруден қалалық жарыста үздік нәтиже көрсеткен көрінеді. Жас спортшы бос уақытында жеңіл атлетикадан бөлек бокспен де шұғылданатынын айтады. Әмірбек бүгінгі қарсыластарын осал емес екендігін байқаған. Десе де бүгінде жеңіске жететініне сенімі мол. Мен легкий атлетикадан 50 метрге және де ұзындыққа секіремін. Бүгінгі жарыстан мен әрине 1-ші орынға ие болғым келеді. Дайындал алға бас, міне осылай турнирдің алғашқы сайысы 50 метр қашықтыққа жүгіруден басталды. Жарыс 10 мен 15 жас аралығындағы мектеп-интернатының тәрбиеленушілері мен прокуратура саласының мамандарының балалары арасында ойнатылды. Сайыс спортын 6 түрінен өтті. Атап айтса, 50, 300 және 1000 метр қашықтыққа жүгіру, ұзындыққа және биіктікке секіру, ядро лақтыру. Проводится сегодня 20 добрых дел от имени Генеральной прокуратуры. Бас прокуратураның атынан бүгінде 20 игі шара ұйымдастырылуда. Аталмыш турнир де соның бірі. Бұл сайыс арқылы біз жасөспірімдер арасындағы қылмыстық істерді жоюға тырысамыз. Сонымен қатар, жарыстың екінші мақсаты адамдарды заңмен таныстыру. Аталмыш турнир құқықтық статистика мен арнай есеп комитетінің құрылуының 20 жылдық мерейтойына арнай ұйымдастырылған. Ұйымдастырушылардың сөздерінше жарыстың басты мақсаты жасөспірімдерді барынша спортқа баулу және пайдалы ақпараттарды тарату. Біз халыққа ақпарат жеткізгіміз келеді. Бұл ақпаратты атап айтатын болсақ, бас прокуратураның сайтында халыққа пайдалы ақпарат алуға болады. Ол әкімшілік айыппұл туралы, қылмыстық жағдай туралы. Және де осы шара арқылы біз Қазақстан Республикасы бас прокуратурасымен жасалған прокурордың 100 кеңесі атты материалды халыққа ұсынғымыз келеді. Сайыс қорытындысы бойынша жүлдегерлерге грамоталар мен естелік сыйлықтар тарту етілді. Ал үздік нәтиже көрсеткен спортшыға турнирдің бас жүлдесі Қазақстан Республикасының конституциясы табысталды. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғабасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күні келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.